Сенаторлар қызметіне кірісті. Бүгін орталық сайлау комиссиясы әр өңірден басым дауыс жинаған 20 азаматқа жоғары палата депутатының куәлігін табыстады. Одан бөлек тағы президент тағайындаған 10 адамды сенатор төсбелгісін тақты. Енді алдағы 2 айда жоғары палатаның бұл депутаттары мәжілісмендердің міндетінде қоса атқармақ. Елордадан Елдос Есенбол толықтырсын. Мынау менің артымда тұрған ғимарат қызғыз қайнаған жұмысты күтіп ақтырғандай әне міне мұнда су жаңа сенаторлар қызметіне кіріспек. Бүгін олар орталық сайлау комиссиясында депутат куәлігі мен төсбелгісін кеудеге тақты. Кейбірі өз орнына қайта жайғасқанымен жоғары палатада жаңа есімдер көбірек. Алдымен 14 қаңтарда өткен сенат депутаттарының сайлауында жеңіске жеткен 20 азамат сенатор мәртебесіне ие болды. Әр өңірдің сенімін арқалап жоғары палатаға келгендер бүгіннен бастап ең жоғары заң шығарушы органның мүшесі. Олардан бөлек кеше ғана президент жарлығымен тағайындалған тағы 10 депутат та төсбелгісін тақты. Бұл қатарда ендігі экс-спикер Мәулен Әшімбаев та бар. Қызметіне кіріскендерді күтіп тұрған жұмыс көп, алдағы 2 айда тұтас парламенттің жүгі осы сенаторлардың мойнында. 19 наурызға тағайындалған парламент мәжілісіне кезектен тыс сайлау өткізілуіне байланысты жаңа құрам сайланғанға дейін сіздер парламент сенатының депутаттары ретінде конституциялық заңдар мен заңдарды қабылдау бойынша бүкіл парламент үшін заң шығару функцияларын орындайсыздар. Осы қызметте сіздерге сәттілік. Сенаттағы жаңа есімдердің бірі еліміздің жоғарғы сотын 5 жыл басқарған Жақып Асанов. Ол өзінің бұндай мәртебеге ие болатынын мүлде білмедім дейді. Күтпеген жаңалық болды деп ағынан жарылды. Мен білген жоқпын. Білген жоқпын. Бұл үлкен сенім. Сондықтан мен не істеуім керек? Әрине, бүкіл тәжірибемді, бүкіл білімімді сол ақтауға, сол сенімді ақтауға, сосын мынау жалпы біздің еліміздің дамуына, халқымыздың өмірі жақсаруына жақсарып келеді. Президент тағайындаған 10 сенатордың 5-і Қазақстан Халқы Ассамблеясының ұсынуымен жоғары палатаға аяқ басқандар арасында экс-мәжілісмен Геннадий Шиповский де бар. 2 шақырылымда төменгі палата депутаты болған ол, сол тәжірибемді керегіме жаратамын дейді. Халықтың талап тілегін әлеуметтік желі арқылы да тыңдауға әзір. Мәжілістің 7-ші шақырылымында жақсы бір өзім тенденциямды бастадым. Шын мәнінде кейде біз енді байқаймыз ғой, цифрлық заман болғаннан кейін көп нәрсе бізге өте оңай және де қолжетімді болып табылады. Сондықтан да кейде мен өзім аптасына бір рет, екі рет тікелей TikTok'ta тікелей эфирге шығамын. Сонда сол жерде қаншама ұсыныстар жинаймын түрлі мәселелерге байланысты. Өйткені себебі қазір цифрлық заман болғаннан кейін бізде осы жақсы платформа табылады. Еске салайық, кеше мемлекет басшысы 13 депутаттың өкілеттілігін тоқтатқан, жылы орнымен қош айтысқандар арасында басы дауға жиі қалып, соңғы уақытта көзден таса болған ғарышкер Талғат Мұсабаев, Мұхтар Құл-Мұхаммед, журналист Дана Нұржігіт сынды азаматтар бар. Ал әзірге сенат төрағасының орны бос тұр. Экс-спикер Мәулен Әшімбаев, өз орныңызды сақтап қаласыз ба деген тілшілер сауалына кандидатты президент ұсынады, депутаттар дауыс береді деп қана жауап берді. Елдос Есенбол, Асылхан Сәменбет, Темірлан Нұртаза, КТК, Елордадан.